Алло. Саламатсызбы? Жарнама боюнча звондап турдум. Э, жумуш боюнча. А, орун жокпу? Энди кезиген жалакка жумуш таба алмайтын болдук кой, а? Эки колго бир күрөк деген айтуучу эт бурун. Ал да жок. Sen jumuş izdep jürsün ba? İyi. Siz kimsiz? Şey. Şey yok. Akşam kaytarınlar. Kaytar dedin. Bu kaysı ne? Kasım ağa biz tüge jinaldık. Енді. Бәрі сіздің сөзіңіз күтіп тұр. Қазір, бара берші. Барам. Жарайды. Іш көгіш қойғанмын. Телефон қайда еді? Алло. Ераха, бәрі жақсы, жұмыс жақсы жүріп жатыр. Уайымдамаңыз. Ераха бәрі түсінікті. Бәрі сіздің арқаңыз ғой, Ираха. Жақсы болды. Сау. Мұның адам менсінбейді ғой. Бәрі шаштыра тұр. Бәрі дайын. Кеттік жұмыс істейік. Сетім, сен осы айда рекорд қойыпсың ғой. Я, бұл қызға бір айда 300 адамды алдау жайсаң ғой. Ол жайғаны сәйкестік сенде мен сияқты адамды алдай аласыңдай. Амина, бүгін анамыз хабарласты ма? Я, хабарласты, бірақ мен алмадым. Дұрыс жасағансың, әйтпесе ақша сұрап қанды ішеді. Нұрдина, мүмкін анамызбен кездесіп көреміз? Жоқ, болмайды. Сонда да ол біздің анамыз ғой. Анамыз болса, осы уақытқа дейін қайда жүрді? Құрметті әртістер, біздің қолбасшымыз Қасым мырза келе жатыр. Құрметті әртістер, біз осы айда рекорд қойдық. Ура! Қане! Мен сендердің өткен өмірлерің бәрін білем. Сендердің не үшін жұмыс қалғанын білесіңдер ме? Менен басқа ешкім білмей ма сонда? Солай ма? Дәл солай. Солай. Ондай болса, мен сендерге айтып берейін. Менің өмірім дәл сендердікіне ұқсас. Өте ауыр. Өте аянышты. Бізде ешкім керек етпейді. Бізде ешкімді керек етпейміз. Бізде керек етпегендерді аямаймыз. Дұрыс па? Ал Онда жұмысқа кірсек. Иә, біз адамдарды ақшаға лақтырамыз. Қалай дейсіздер ме? Жақсылап қараңыздар. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, бұл кім екен? Бұл ең үлкен балалар үйі. Бізде жейтін тамағымыз жоқ, киетін киіміміз жоқ. Бізге қайырдық түрінен ақша жібере аласыз ба? Ой, бұл қандай өкінішті. Яй, аудара алам. Каспи номер айта аласың ба? Өкінішті орай бізде каспи жоқ. Банк картадағы
цифрын айтып жересиз ба? Я жарайт қазір. 481. Аха, жазып алдым. Рахмет. Қанша ақша шештің? 115 мың. Әке десті. Молодец. Иә, біз осындаймыз. Команда Q. Команда Q деген не мағынада? Команда қасқырлар. Достар, сендер бұл компанияда қанша уақыт жұмыс жасайын деп жатсыңдар? Білмеймін, өз проблемамды шешкенше. Ал біз өзімізге үй сатып алғанша? Және анамызға үй қойша деген. Анамызға? Бұл өзіміздің жеке проблемамыз. Ал сенше, қанша уақыт осы жерде жұмыс жасайсың? Мен бұл компанияға кеше ғана келсем де, маған бұл жер өте ұнады. Әрі тез үйреніп кеттім. Білмеймін, мүмкін өмірім соңына дейін шығар. Өмірінің соңына дейін? Құмашы, қанша ақша тапсаң да сонша істесей? Сор айтам. Бүкіл өмірді осы жақта өткізсең, сүретін өмірде қалай қалады ғой? Білмеймін, көре жатармыз. Қазір мен сөйлесіп алайыншы. Жарайды. Алло, айта бер. Алло, сұлу қыз, жағдайың жақсы ма? Иә, жақсы. Не керек? Не сонша ашулысың? Ұмытпа, сенің достарың әлі балалар үйінде. Егер де олардың зәбір көргенін қаламасаң, маған ақша сал. Құмаш, мен саған алдыңғы апта ақша жібердім ғой. Ол ақшаң бітіп қалды. Осы апта салмасаң, достарыңды қинаймын. Жарайды, жарайды. Тиіспе оларға. Оларда бір тау шаш түссе, мен сені аямаймын. Көреміз, сенің ақша салғаныңа қарай. Уф, достарымды балалар үйінен шығарып алайын. Сенімен бөлек сөйлесем. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Кіре бер. Ағай, сіз айтқан жас сезімін алып келдім. Қазір күтеді мұнар. Жан сезім, қалайсың? Жақсы, Қасым өзі, өзіңіз қалайсыз? Мен жаман. Бүгінгі тек 10 миллион ғана таптыңдар. Ой, бұл сіз айттым, оны оларды жұмысқа салу керек деп, тым еркелетіп жібергенсіз ғой. Сен қоя тұрш, Жан сезім. Сен әр ай сайын рекорд жасайсың. Сенің еңбегіңді бағалаймыз. Мынау саған премия. Рахмет, Қасым өзі, сізге алғысым шексіз. Мен осы бір нәрсе түсінбеймін, Жан сезім. Сен өте бай отбасынан шыққансың. Бірақ осы жерде жұмыс істеп жүрсің. Не үшін? Мен өз қабілетімді ашқым келеді. Ата-анамның арқасында емес, өз еңбегімнен, еңбегіммен байлығына жеткім келеді. Маған сен сияқты жұмысшылар керек. Мен жақында шетелге кетем. Мен орнымда басып қалатын адам керек. Қасым оза, сіздің сеніміңізді ақтаймын. Мен сіздің абыройыңызды түсірмеймін. Сен қоя тұрш, саған айтып отқан жоқ. Жан сезім. Сен осыны өз қолыңа ал. Рахмет, Қасым өзі, сіздің сеніміңізді ақтаймын. Жарайды. Жарайды, жақсы. Қалғанын кейін айтармын. Бар жұмыстар істей беріңдер. Сабина? Уф, шоштың ғой, не болды? Сен бір шошып кеткен? Я, зәремді алдың ғой, не болды, айтсай? Не болғанда сен оларды зерттеп жүрсің бе? Я, әрине. Олар неге қазір ұстап алмаймыз? Жоқ, әлі ерте.
Kasımdan da жоғары бір кісі тұр. Соны зерттеуім керекпін. Kasımdan da жоғары? Иә, менің естуім бойынша ол кісіде Kasım секілді 100 шақты пешкасы бар. Сен олардан да мықты болу керексің. Иә, әрине сол үшін жұмыс істеп жүрмін ғой. Иә, жоғалып кеткен бірақ хабарда бол. Енді біз телефон арқылы сөйлесе алмаймыз, тек осылай жолығып тұрмыз керекпіз. Жарайды, түсіндім. Амина, алдыңғы айдан қалған ақшаны осы жылға дейін үнемдейік. Сен кейде адамға қысап кетесің. Ол туралы айтпашы. Содан ол бізді адамыз ғой. Ол біз үшін ештеңе істеген жоқ. Білесің ба, демек ол кісі бізге қараған жоқ. Не үшін? Себебі біз кішкентай болғанда әкеміз бізді тастап кетті. Анамыз түні бойы ұйықтамай жұмыс істеді. Сен оны жеп көресің. Ондай заттармен басымды қатырмаш, жүр үйге кірейік. Сіз кімсіз? Мен сенің өміріңді түбегейлі өзгертетін адаммын. Қалайсаң да өзгертесің. 180 градусқа өзгертемін. Тек сен келсең болды. Амина, думайымдама, сенің қолыңнан келеді. Иә, қазір іште дайындалып жатырмын. Телефонды алсай? Қазір тұра тұр. Алсай? Алло, сәлеметсіз бе? Біз Ақтөбе қаласынан балалар үйінен звондап жатырмыз. Саламатсыз ба? Иә, айта беріңіз. Бізде жетін тамақ жоқ, ішетін суымыз жоқ, киетін киіміміз жоқ. Бізге қайырымды бақ ретінде ақша сала аласыз ба? Конкрет шотында 2000 теңге бар еді. Бизнес бастайын деп жатырмын. Сол бизнесім қайырлы болсын деп қайырымдылыққа ақша тастайын деп жүр едім. Міне өзіңіз ұнап қалдым. Жоқ жоқ, аға керек емес. Не болды, қуасың ба? Телефон не үшін қойып қойдың? Ол кісіде 2 миллион бар екен. Ол кісінің ақшасына тисуге болмайды. Себебі ол бизнес ашайын деп жатыр. Сен қуасың ба? Күшті емес пе? Білмеймін, датым бармады. Қалайсыз Қасым аға? Сендер лох болғыларың келе ме? Жоқ. Жоқ. Әлде бұл өмірде өз орындарын тапқыларың келе ме? Иә. Ондай болса, мұндай болмаңдар. Бұл қыз өзінің эмоциясына беріліп 2 миллионнан айырылып қалды. Мен... Не сен? Сен бақытты өмір сүргің келсе, қолыңнан келгенін жаса, жасай алмайсың ба? Орынды босат. Жарайды. Бір жылға кешірейін. Бірақ енді қайталанбасын. Достар, мен сүйікті командам. Біздің арамызда крыса бар. Яғни сатқын. Оны табу керек, оны ұстау керек. Ол біздің ақша табуымызға кедергі болады. Кім оны табады, соған сыйлығым бар. Айбай, қолым жібер. Сен оңбаған бәрінің көзінше мені қарап ет қылдың. Неге сол ақшаны ала салмайсың? Датым бармады. Неге? Неге бармады? Бізді жасап жатқанымыз дұрыс емес. Амина, біз егер де қасқыр болмасақ, бізді басқа қасқырлар жеп кетеді. Сондықтан біз команда Қ, қасқырлармыз. Иә, дұрыс айтасыз. Біз команда Қ, қасқырлар емеспіз, қайыршылармыз. Не айтып тұрсың? Ай. Кешірші, Амина, мен бұлай істегім келген жоқ. Біздің қайыршылардан дым айырмашылығымыз жоқ. Қызық, біздің арамызда кім саттын екен? Түк түсінсең бұйырмасын, бірақ біздің арамызда сатқын жоқ деп ойлаймын. Кім болса да ол біздің арамызда жүр. Мен ол сатқынның кім екенін білетін сияқтымын. Кім деп ойлайсың?
Ол бізге ұқсамайды. Ол ақшаға мұқтаж емес. Қалай мұқтаж емес? Бұл жерде жұмыс істеп жатқан барлық балалар ақшаға мұқтаж емес пе? Түк түсінсең бұйырмасын. Сен осы сөзіне жауап бере аласың ба? Әрине. Сен ақшаға мұқтаж емеспін дейсің де, онда не үшін жүрсің? Сен жай ғана мені көре алмайсың. Мен бас сені көре алмайтын. Сен болсың әлі жауап бересің. Сен бекер істеген сияқтысың. Әлі көре жатармыз. Сабина, сенің қолыңнан барлығы келеді. Дымы уайымдама. Не істеп жатсың? Ештеңке. Телефоным түсіп кеткен ғой. Телефон қолында тұр ғой. Чехолын деген ғой. Әлде сен сол сатқынсың ба? Сатқын? Мен сатқын емеспін. Жай ойнап жатырмын ғой. Қуасың ба? Кеше ғана келіп не істеп жүрсің? Кешірші, білмей қалдым. Жансезім, ашуыңды бас, ашумен іштеңке шешімесің. Жәйт, іштеңке кетпедік. Амина, мен істегенім дұрыс болмады. Кешірсең кешір. Кешірмесең естеңке демеймін. Қыздарым, сен естедің қуасың ба? Сен маған бақыт көрсетіп ешкілемесің, түсіндің ба? Құлыным. Қызым, кеш сені, сен де ұшақтайын, келе ғой. Сен маған анам емессің. Анашамды мойындамаңыз барық жақсы болады. Қыздары, мен сендерді жақсы көрем ғой қатты. Менен не істей алам? Мен қолымнан не келеді? Мені қалай құтқарасыз, Ираха? Балалар тастап кетейін бе? Жарайды. Балаларды КМБ-ға ұстап беріп кетемін. Мына жер немене шашылып жатыр? Қасым Мырза. Мен кім жауыз екен білемін. Кім? Жансезім. Неге өте ойлайсың? Өйткені ол байдың қызы, оның қалтасында тиын тебендер жүреді. Осы жұмысқа кіріп бізді ұстап бермекші ол. Жарайды. Сен онда өзің оны бақылау қал. Жарайды. Не істеп тұрсың енді? Бар жұмыс істе. Тастап кететін болсам, шетелге ету керек. Ай жағымпаздай, менің есімім шын ба? Қасымның осы айтқан сөздерін балаларға айтсам сенем екен? Ана жанадан келген қыз бүгін не ұлыма тиді ғой? Қайсы, Сабина ма? Иә. Бұл оқиға қайда болды? Қасымның кабинетінің қасында. Жансезім, сенен бір нәрсе сұрасам болады ма? Иә, сұрам. Сен өте бай отбасына шыққасың ба? Солай десек болады. Онда неге бұл жерде жұмыс жасап жүрсің? Сонда баймын деп үйде жата беруім керек пе?
Жок, олай айтқым келген жоқ. Мен өзім ата-аналарыма олардың көмегін сіз ақша таба алатынымды көрсеткім келеді. Қазір. Осыған кім звондай береді екен? Жасерім, сенен бірнәрсе сұрасам болады ма? Иә, сұра. Маған ақшалай көмектесе аласың ба? Мен саған айлықтан берем. Айтсаң не болған? Ойланып көретін шығар ма? Жарайды, айтсам айтайын. Солай болып тұр. Онда жіберейін. Болды, жіберіп қойдым. Алло, мен ақшаны жібердім. Оларға тиме. Сәл шыда, біз олардың әлі жазасын береміз. Жарайды, келістім. Бірақ мен бір талабым бар. Маған адал жұмыс істесең болды. Ақшасы қалай болады екен? Ақшасынан ойымдама. Қазір жағдайға қарағанда мың есе күшті. Сіздің түріңіз күдікті екен. Әйтеуір адал жұмыс па? Адалынан болғанда адал ғой. Жүр бауырым, жұмысты көрсетіп жүрейін. Екібастұздың бір тұрғын алаяқтардың құрбаны болып, өз-өзіне қол жұмсады. Пуат екен ғой, жаңадан өмір бастамайды ма? Қойшы, осыны барына біз күнәліміз. Қыз, сен кешегіден әлі сабақ алмадың ба, әлде саған сабақ үйік пе? Ол мен сіңілім, оған мен ғана ұрыса аламын. Сенің ода жұмысың болмасын. Болды, достарса бір сақтайық, артық ұрыстың қажеті жоқ. Әрине, артық ұрыстың керегі жоқ. Өз арамызда ұрыс керіс бола берсе, бір аяға жеткізбей жұмыстар тоқтап жүреді ғой. Жарайды онда, әркім өзінің жұмысын жасасын. Мына отырысымыз болмады. Так, Қасым ол документтерді қойына салып кетті. Енді оны қалай алам? Қандай документтер айтып жатсын? Ешқандай қандай документтер айтып жатсын? Өтірік айтпа, мен сені қазір бәріне тыныш екенді айтып беремін. Тыншы? Мен тыншы емеспін. Мен одан кейін сендер секілді жолы болмаған баламын. Мынау Криса! Еркенұр, Еркенұр, сен түсінбей жатсың. Мына үйімнің артына Кенбі түсті. Содан кейін сендерді ұстап алады. Сендер ешқайда құтыла алмайсыңдар. Сен өтірік айтасың. Қасым сендерді ұстап беріп, өзі шетелге қыдырмақшы. Өтірік айтпа, ол бізді мүлдем тастамайды. Мен оны өз құлағыммен естідім. Одан кейін сендер команда қасқырлар емес, нағыз алаяқсыңдар. Қалай дәлелдейсің? Қасым бүгін ертең жиналыс жасап, мен бір айға демалысқа кетіп бара жатырмын дейді. Егер де бұл айтқаным дұрыс болып шықса, онда мен тыныш екенім ешкім айтпайсың. Келістік. Абонентті алдаушың сенде ең бірінші аянышты дауыспен сөйлеу керексің де түсінікті ме? Түсінікті, айтпесе біз қалай болсын солай сөйлейміз ғой. Міне, сендердің ең басты қателіктерің осы. Мен кеттім. Одатша басқа бір кісінің ауасы сыпырып, ақша тапқан дұрыс болады. Мен саған тыныш отыр дедім ғой, неге адам тыңдамайсың? Мана сатқынмен неге араласып жүрсің де, ертең сендерді де қораға тығып кетеді. Сен не дегің кепті? Не істесең сол. Аузына байқап сөйле. Мен сені Қасым ұрзаға айтып тастадым, ертең сені өзім жазылайым деді. Сен бұл үшін әлі өкінесің. Көре жатамыз. Ал, қалдарың қалай, команда? Жақсы ма? Мен сіздерге бүгін бір жақсы, бір жаман жаңалығым бар. Қайсынан бастайын? Жақсы. Жақсы жаңалығым, сендерге бүгін премия беремін. Бірінші топқа 300 000 теңге, екінші топқа жан сезімнің арқасында
500 000 теңге премия. Ал енді екінші жаман жаңалығыма көшейін. Мен бір айға шетелге ұшып барам. Орныма жан сезімді тағайындаймыз. Мен осы жұмысты абыроймен атқаруға сөз берем. Жан сезім, саған бұл жұмысты бір айға тапсырам. Абыроймен атқаратыныңа сенімдім. Ал енді жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Мұртида, мен сенімен келісемін. Бұл жұмыс бізге қажет. Осыны түсінгеніне шүкір. Бірақ бұл жұмысты уақытша істейміз. Оған қалай қарайсың? Әрине уақытша. Мұртида, мен сені қатты жақсы көремін. Мен де жаным. Қаш. Шай алып келдің бе? Алып келдім. Әу шайдың дәмі жаман. Бай басқасынан. Неге жаңағын алып келдің ғой? Жетінші рет әкеліп жатырмын. А, солай ма? Онда мен бай оған қасым мырзаға айтып берем. Жарайды, қазір шайдым деп алып келем. Бай жүгіртесіз. Бізді қасымаға лақтырып кетті. Қалайша? Ол өзінің барлық құжаттарын алып кетті. Жеке кабинеті бос тұр. Демек ол бізді керек етпеді ба? Солай болып тұр. Тезірек есік жаққа қайту керек. Мен шетелде тұрамын. Армандарым орындалды. Ақша жетеді. Бірақ олар бала емес пе? Жоқ. Сен арманың маңызды қасым. Сен оларды құтқару керексің. Тыңдаңдар, полицияның даусы. Біткен жеріміз осы. Енді бізді түрмеге жаба ма? Мен бүкіл өмір түрмеде өткенін қаламаймын. Уайымдама, сен зардап шегуіне жол бермеймін. Жансезім, енді біз не істейміз? Жансезім, сен бізді. Жөнде, офисқа тығылайық. Басылған сияқты, барып көріп келейін. Ей, жоқ, сен барма. Біздің лидер барсың ба? Миымды ашытпай тыныш отыршы. Енді сен де лидерлігін көрсетсе, адамша. Басымды қатырмай тыныш отырасың ба? Ей, болды, тыныш отырыңдаршы. Қазір жұмыстан ештеңе шешілмейді. Сол үшін тыныш отырыңдар. Ұсталдық. Есік ашылды. Тыныш. Емнің әлгі қашқынбай қасым емес па? Иә, дәл өзім. Тағы да бізді ұстап беруге келдің бе? Мен уақытым жоқ. Сендер артық есікпен қашыңдар. Мен оларды ұстай тұрайын. Біз саған уже сенбейміз. Маған ең соңғы мүмкіндік беріңдерші, балалар. Мен сендерді осы уақытқа дейін ұятқа қалдырған жоқпын. Мен сендерді лақтыратын ойымда болған жоқ. Сол үшін де сендер үшін қайтып келдім. Келіңдерші. Балалар, балалар тоқтаңдар. Балалар, сендер мені кешіріңдер. Мен сендерді осы уақытқа дейін жаман нәрсеге үйретіппін. Ақшаны адал жолмен табыңдар. Ал енді қашыңдар. Thank you.
жоқ емес деген ойынмен көтеру керексің. Нең бар еді? Адамдарды алдап, арам ақша. Фикпас, балалар аман. Қарсым, мен саған қаш деген жоқпын ба? Сен кімсің, не? Түсінбедім, сен кімсің? Мен сені құтқарушым. Мынау сенің жұмыс орның. Мына жерде сонша компьютер не үшін керек? Біз компьютер арқылы адамдарды алдап ақша табамыз. Біз адамдарды алдамаймыз дедің сол? Сен не? Мәңгі бақи кедей болып өмір сүргің келе ма? Әлде байлар сияқты шалқы өмір сүргің келе ма? Бірақ деген әңгіме жоқ. Кедей болып өмір сүргің келсе, есік ашық. Ал бай болғың келсе, қолымызда. Тамақтарды сіздерге анам беріп жіберді. Кім маған көмектеседі? Қолымнан суға түсіп барады. Мен қыздардың арасында тек бір ғана ұлымға мен көмектеспесем, кім көмектеседі? Әкел. Жібер. Әкел, сен қызсың ғой. Қатырасыңдар, кезінде ғана жалғасып жүретін едіңдер, қазір ажырамас дос болып кетсіңдер ғой. Соны айтам, екеуі ажырамас дос болып кетіпті ғой. Енді адамдай өзгермей ме? Айтпақшы, келесі жол менің коттеджіме қонаққа келінде басын барлығын дайындап қоямын. Қуана қуана барамыз ғой. Айтпақшы, қасымаға да хабар бар ма? Өкінішке орай әлі хабар жоқ. Алло, сәлеметсіз бе? Я, балалардың барлығы жиналды. Мен сізді күтемін, Қасым Мырза. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Сезім. Менің атым Абай Нұрдина, жасым 12-де. Менің аты жөнім Әби Нұрдуманұлы. Менің аты жөнім Дәулет Сабина Еділқызы. Менің аты жөнім Қайрат Амина Мұратбекқызы. Менің аты жөнім Қанат Еркенұр. Мен Мирам киностудиясына кастинг болып жатқанда мені сол кастингке апам жазған. Мен сол кастингке өтіп, екінші киноны түсіріп жатырмын. Бұл Мерам киностудиясына мен анам жазған болатын. Сол кастингтен өтіп, осы екінші киноға түсіп жатырмын. Мен бұл Мерам киностудиясына менің мамамның сіңлісінің қарындасы, ойбай, сіңлісінің баласының
ұрысқасың, соның түрін істеп берген соң айтты да, сен точно актер боласың, актерға бар деп мамаға айтты. Сосын мамам мені осы жаққа жаздыртты. Сосын кастингтан өтіп кеттім. Мұқағали Мақатаевтың шеше сен бақытсың деп айтып өтіп кеттім. Сосын кастингтан өткен соң бірінші кино Айна деген кино болды. Оны бітірген соң одан қола белгісін алдым. Екінші кинода енді екінші киноны түсіп біттім. Мен Мейрам кино студиясына ең біріншіден Инстаграмнан көрдім. Сөйтіп кино түсіруге қызықтым. Одан кейін анама айтып, анам мені жасырды. Мен Мейрам кино студиясына анам жазды. Мен кастингтан өтіп, екінші киноға түсіп жатырмын. Мен Мейрам кино студиясына апамның артынан арқасынан келдім. Басында қобалжыдым. Біріншісінде қатты қызығы ол, когда анда Султанның туған күні тот жаққанда бетіне. Маған ең қызық болғаны қасыма қайданана тығылады ғой офиста сол кезінен. Партаның астында тығылған, коридорда жүгірген, сосын бұл кинода маған ең қызықты болғаны қасымның кабинетінің шкафында тығылған кез. Кинодағы ең қызықты сәттер. Маған ең қызықты сәттер далада жүріп жүргеніміз. Ұнады Қасым ағай маған ұрысқаны кішкене. Сол ең қиын болған сәттер менде негізі жоқ. Маған кинодағы офис түсірген ұнады. Қасым ағаймен ойнаған ұнады. Мама, мен сізге тілегім, чтоб сіз тезірек жазылып кетуіңіз. Папа, сіз өмір жасыңыз ұзақ болғанына. Мен сіздерді жақсы көрем қатты. Мам, папа, рахмет сіздерге. Мені дүниеге келіп, осы Мейрам киностудиясына жасырдып, мені баққандарыңызға рахмет. Бетінен сүйіңізші. Ата-ана сіздерге рахмет. Ата-ана деп бұл. Мама, сізге рахмет осы кастингке жазған үшін. Папа, сізге де алғысым шексіз. Мені баққандарыңызға, туғандарыңызға рахмет. Мен сіздердің үміттеріңізді ақтаймын. Общем, сау болыңыздар. Анашым, әкешім, сіздерге көп-көп рахмет айтамын. Себебі мен осылай Мейрам кино студиясының кастингін өткізіріп, және де осылай киноға түскендерге рахмет. Өскенде мен де сіздер бағам. Беттеріңізден сүйдім, пока. Баба, папа, мен сіздерді қатты жақсы көремін. Сіздер мені туып баққандарыңызға мен қатты қуаныштымын. Сіздер мені баққандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Мен сіздерді жақсы көремін. Мама, папа, мен сіздерді жақсы көремін. Мені баққанға, киноға түсіргені, сол үшін бәріне рахмет. Мен сіздерді жақсы көремін.